Сыбайлас жемқорлық қазіргі біздің қоғамда өзекті мәселелердің бірі болып отыр. Дегенмен де бұл сыбайлас жемқорлық біздің университетте студенттерімізге байланысты деп мен ойламаймын, себебі біз осы мәселеге байланысты сабақ уақытында да, бас уақытында да өзіміздің жастарға мүмкіндігінше адалдықты, тазалықты бар уақытта айтып оларға жеткізуге тырысамыз. Міне осының салдарынан біздің студенттерімізде жемқорлыққа қарсы екенін, олардың жемқорлыққа байланысты мәселелерді өздері шеше алатындығын, адалдықты, тәртіптілікті, жақсы оқу, бірін-бірі сыйлау, бірін-бірі түсіну, біріне-бір адал болу, бір-бірімен жақсы қарым-қатынаста болу, міне осы мәселелердің барлығын біз студенттерге үйрету үстіндеміз, олар үйренуде, соның арқасында біз студенттерде сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұра алады деген үміттеміз.